Суретіңе қарап таң санап, сүйем деп сені жар салам. Суретіңе қарап таң санап, өзің деп жаным ән салам. Өзің деп жаным. Ассалаумағалейкум, құрметті ғалым және ауыл арнасының көрермендері, сіздермен бірге мен Нұрғиса Қыдырбайұлы. Бүгінгі біздің видеомыздың тақырыбы мынау қойларға арасында қозылар бар, және сол қозыларға жем шөп салатын осындай орын жасадық. Ар жақтан оны қазір көрсетсем. Бірінші қорадағы жалпы ахуалдың қандай екенін айта кетсем, мына жерде ешкілер, бер жағында мінекей мынау жем салатыны, ал мына жағындағысы шөп жейтін науасы. Жем салатын науасы пластиктен. Мысалға қойларға бірге жасадық қой. Мінекей асты пластик қойлардікі, және жан жағынан ағаш қалған. Ал қошқарларға бар. Бордақыдағы қошқарлар, олар қырқылған. Қыс мезгілі болса да, қораның іші жылы, сондықтан да қырқып тастауды жөн көрдік. Мына жағында шөп салынады. Ал мына жағына жем салатын пластиктен айналдыра отырып. Мынау енді ешкілер бұл жақта да. Бордақыда емес, бұлар жай өсімге. Қойлар. Мысалы қойлардың арасында мынандай қозылар бар. 20 күндік, мысалы қозылар, 10 күндік қозылар деген сияқты. Бұл қозыларға жем шөп жейтін орын жасадық біз. Оны қалай жасағанымызды қазір көрсетейін. Негізі кіріп шығатын есек. Қойлардың арасына кіреміз. Қойлар. Мынандай орын жасадық. Қозыларға жем салатын ауаның ені 1 метр. Ұзындығы біздер қозы әзірше көп емес. Әзірше 4 метр жасадық. Кейін мүмкін тағы қосармыз ұзындығынан. Мына жағынан мінекей шөп саламыз. Бұл пластик. Ой, кешіресіздер, қаңылтыр. Анау білесіздер ме? Қаңылтыр профлист бар емес пе? Бұрынғы ескі қалыңы. Қазіргі жұқалар емес, ескі қалың. Солардан жасадық. Үстіне шығып кетпес үшін андай мойнына жиек жасадық. Ал қойлар кірмес үшін мінекей былай қоршап қойдық жан жағынан. Қозылар емін-еркін кіре алады. Емін-еркін кіре алады. Астынан 30-35 сантиметр, мына жерде 35 сантиметр, ар жағы 30 сантиметр. Яғни да, принцип, астан қозылар кіреді. Мына жерде кебек салып қоямыз. Ар жағына шөп салып қоямыз. Соны қалаған уақытында кіріп жей алады. Неге мынау қозылар. Қойлар қазір далаға шығады серуенге. Қозылар қалады. Ешкілер шықпайды, ешкілер тоңады. Қанша жем шөп жеп тұрғанмен кейде
Қойларда болады екен, далаға шықпаған кездері ағаш кеміреді. Мынандай ағаштарды мынандай жиектері кеміреді. Соны қойдыру үшін қамыс әке қойдық. Кейде далаға шықпай қалған кездері осы қамыстан алдына тастаймыз. Сонда қамыс кеміріп тұрады. Бірақ жалпы далаға шыққан кездерде сол қамыс жейді, бұта жейді деген сияқты. Биыл қар қалың емес. Ал 2022 жылдың алғашқы видеосы осы болды. Қозы. Қозы. Қара, сәлем де. Сәлем.